сәлем баршаңызға менің арнама қош келдіңіздер бүгін сіз білмейтін қызықтар арнасында пайдалы ақпарат тұздың қасиеті қазақта дәм тұзың таусылмасын деген сөз не үшін айтылған екен неше мың жыл бұрын өмір сүрген ғұн түркі бабаларымыз тұзды тастамай ала жүрген тіптен шыңғыс ханның сардарлар мен сарбаздарының қалтасында тұз жүретіні аңыз болып айтылады ендеше тұздың не кереметі қандай пайдасы бар шығыс халықтарында тұзды пайдалану тұзды тамақ және шай ішу дәстүрі әлі күнге дейін сақталып келеді мәселен қытайдағы және моңғолиядағы қандастарымыз шайды тұзбен ішуді әлі сақтап келе жатыр тұз адам денесіндегі сұйықтықты сақтайды әрі тамақтағы түрлі микробтар мен бактерияларды жояды ең маңыздысы тұзсыз суды үнемі ішкен адамның қуығының басындағы май кетіп қалады да белсіздікке ұшырайды деді моңғолиялық шежіреші ақсақал мақидолла қинаятұлы ақсақалдың айтуынша дәм тұзын таусылмасын деп айтылатын бата тілектің мағынасын дұрыс түсіну керек дәмнің таусылуы адам өмірден өткенін білдіреді ал тұздың таусылуы адамның қуатын таусылғанын білдіреді екен осыған орай танымал аспаз нұрболат құрманханұлы ағамыз былай дейді қытайда жүргенде түрмені және қылмыскерлерді еңбекпен өзгерту алаңдарын бақылайтын әскер болдым сонда үнемі тәртіп бұзып төбелес шығаратын қылмыскерлерге арнайы ас мәзірі бойынша тамақ береді яғни 15 күн бойы тұзсыз тамақ бергенде кез келген атпал азаматтың қуаты кеміп сідігіне сүрініп қалады егер тұзсыз тамақты бір ай бермесе орнынан тұра алмай қалуы мүмкін бұл айтылған әңгімелерге байланысты жоғары санатты дәрігер шығыс медицинасын зерттеуші қазақ емшіліг көп авторы қайрат айдахан түсінік берді ол тұз дегеніміз хлорлы натрий Де, егер белгілі мерзім ішінде тұз тұтынбаса су адам денесіндегі кальцийді шайып кетеді дейді ағамыздың айтуынша ас тұзы адам денесіндегі кальций калий минералдарын ерітіп ағзаға сіңіреді егер үнемі тұзсыз су ішсе аталған минералдар суға еріп денеден шығып кететіндіктен кальций азаяды әрі қандағы гемоглобин төмендейді адам әлсіреп буыны құриды зияны да жоқ емес қайрат дәрігердің да сөзіне қарағанда тұзды тым көп тұтынған кезде ғана ағза тағы да суды талап етеді де қанның көлемі артып қысым көтеріледі сол себепті шектен тыс тұздалған өнімдер жоғары қысымның және артериялық гипертензияның даму қаупін жоғарылатуы мүмкін сонымен бірге тұзды тым көп тұтынса бүйректің қызметіне салмақ түсіреді ал адам денесіне тұз жиналу ұзақ уақыт қимыл жасамаудан яғни терлемеуден тұздардың жиылып қалады сондықтан үнемі жүгіріп терлеп артық заттарды тері арқылы шығарып тұру керек тұзбен емдеу тәсілдері өте көп жоғары санатты дәрігер шығыс медицинасын зерттеуші қазақ емшілігі көп томдығын авторы қайрат айдархан тұздың киісі туралы адам ағзасына әкелетін өте көптеген пайдасына байланысты айтылған болса керек мысалы жаңа туылған сәбиді қырық күн тұзды суға шомылдырады сонда баланың терісі тез ширап түрлі тері ауруының алдын алады сонымен бірге денедегі судың сақталып боуына ықпал жасайды ал ревматизм ауруларына табандарына тұзды қыздырып басса жақсы болады адам денесіндегі сынықты таңғаннан кейін түйенің шудасына қара тұзды талқандап оны тұзды суға шылап жүйтігін тартады сонда сынған жерде суық қалмайды және кейін сары су тұрмайды тұзды лайықты тұтынған адамның денесі бұлшық еттері қартайғанда салбырамайды жиналып тұрады ауызды тұзбен шаю аяқты басты және денені тұзбен үнемі жуып тұру түрлі аурулардың алдын алатыны белгілі тұздау тұздық және тұз салу басым түркі жұрты шайды тұзбен ішіп қана қоймай етті тұздап сақтайды піскен етті жетін кезде де тұздық құяды бұл дәстүр қазақтарда да сақталған қазақстанның қай облысында жүрсеңіз де ет келгенде тұздығы қатар келеді алайда қазіргі жасалған тұздықтар тұз аз болатынын да ескерген жөн тіптен тұз салмай сарымсақпен аз ғана тұз салып әкелетіндер де бар ана сүтінің құрамында да тұз болатынын дәлелденген ана сүтінде де тұз болады нәрестеге қажетті тұз ана сүті арқылы баратыны ғылымда дәлелденген кей адамдар көз тиіп ауырғанда отқа тұз салып ұшықтайды кей түркі халықтарында үйленген жасты тұзбен аластау дәстүрі әлі сақталып келеді сол секілді тұзды баспа тұзды шашпа астың дәмі келмейді тұз болмаса үйдің сәні келмейді қыз болмаса деп те де айтады қазақта тұзды төгіп қойсаң өмірің ащы болады тұзды тегін берсең ұрыс керіске тап боласың деген ырым тыйымдар да бар егер ақпарат пайдалы болса видеоға лайк басып қоңыраушаны басып менің арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға сәттілік